Жалтарм жалғастырамыз. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінің мамандары кезекті техникалық оқу-жаттығуын өткізді. Жоспарлы жұмыс Балтекстиль тоқма фабрикасы ғимаратында болды. Өрт сөндірушілердің кәсібилігі мен фабрика қызметкерлерінің оқыс оқиғаға дайындығы тексеріліп, қауіпсіздік ережелері пысықталды. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары айына 2 немесе 3 рет дәл осындай тактикалық оқу-жаттығу өткізіп тұрады. Әсіресе өртпен жарылу қаупі бар ғимараттарда. Мақсат қызметкерлердің оқыс оқиға орын алған жағдайда өзін өзі ұстай алып дұрыс әрекеттер жасауы үшін. Бүгінгі жаттығуға 8 техника 54 қызметкер жұмылдырылып, жоспар сәтті аяқталды. Шартты түрде өрттің жануы дайын өнімдер қоймасында өрт орын алды. Жалпы көлемі 200 шаршы метр құрайтын қойманың дайын өнімдер жануы шартты түрде сөндірілді. Өрт тактикалық сабақтың жоспарына сәйкес өрт тактикалық оқу-жаттығу ойдағыдай жоспардағы өтті. Жалпы өрт тактикалық оқу-жаттығулары түрлі объектілерде орын алады. Әсіресе адамдар көп шоғырланатын немесе өндірістік объектілер, немесе жарылу, жану қауіпті объектілерде өткізіледі. Жыл басында өзі әр жарты жылдыққа жоспар құрылып, сол жоспарға сәйкес жұмыс атқарамыз. Жарты жылды ай сайын айына екеуден біреуден жалпы айтқанда 6 айда шамамен 10 шақты нысандарға өрт тактикалық оқу-жаттығулар өткізіледі бізде. Әртүрлі объекттер, әртүрлі сценарий бойынша. Балтекстиль тоқма фабрикасының жалпы аумағы 6 гектар, 450 азамат жұмыс жасайды. Өрт қауіпсіздігіне аса жауапкершілікпен қарайтын мекеме басшылығы қызметкерлерге өрттен сақтану ережелерін үнемі түсіндіріп, арнайы маманда бекітіп қойған. Одан бөлек жыл сайын төтенше жағдайлар департаментімен бірлесіп, оқу-жаттығу жұмыстарын тұрақты жүргізеді екен. Бізде өзіміздің бір бөлім бар. Техника безопасность, жаңа, қауіпсіздік ережелерін сақтауға үйрететін. Әр келген жұмысшы ең бірінші сол кісінің сабағынан өтеді, одан кейін барып өзіне бекітілген жұмысқа кіріседі. Сонымен қатар өзіміздің пожарный группамыз бар, іште мини-машинамыз бар. Яғни бүкіл техникалық қауіпсіздікке байланысты барлық условиялар қарастырылған. Бұл оқу-жаттығу жылда болып тұратын дәстүрлі үрдіс, яғни бізге хат келеді МЧС-тен, сол хат бойынша жұмыс істейміз. Сабақ алатын дүние, яғни өте маңыздылығын түсінеді жұмысшыларды, жауапкершілік сезінеді. Өте маңызды, өте жоғары баға береміз, дайындықтар өте жақсы екен. Өрт тілсіз жау, қай кезде боларын болжап білу мүмкін емес. Егер сіздің өміріңізде осындай төтенше жағдай орын алса, сіз өзіңізді және жақындарыңызды оттан құтқаруға дайынсыз ба? Өрт сөндіруші мамандардан бөлек әр адам өз өмірі үшін жауапты. Аруна Пернебек, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасы.